Айтпақшы, сенің папа мамаң қайда? Мен айтып емес пе? Балалар үйіненмін деп. Сен серьезно айттың ба сол кезде? Иә. Мен даже әке-шешемнің кім болғанын, қандай болғанын да білмеймін. Бірақ армандайтынмын. Анам болса екен, анама еркелесем екен деп ше. Біз балалар үйінде өстік қой. Бірақ өсе келе ол жерден де шыға жіберді. Өмір теңіз болса, сол теңізге ескексіз шыққан қайық сияқты сезіндім өзімді. Толқын анда апарып соғады, мында апарып соғады. Қаншама қиындықтар. Бірақ соңында осы жерге келіп тұр ғой. Сұрағаным үшін кешірім сұраймын. Ештеңе жоқ. Үйреніп қалдым. Давай өткен кеткеннің бәрін ұмытып, болашақ үшін алып қояйық. Мен ішпеймін. Мен іше алмаймын, шынымен. Неге? Мен іше алмаймын. Ішсем қуам, арқам бар. Қойшы, сен мен папам ішкен көрген жоқсың, так что мен таңғалдыра алмайсың ештеңе. Ішпей ақ қояйыншы, іше алмаймын. Не болды 5 жасар бала ұқсап, давай. Ішпеймін. Іш деймін. Ішпеймін. Әйтпесе арыз жазып жіберем. Мен іше алмаймын просто. Ескерттім ғой, іше алмаймын деп. Сенің әкең бар ғой, менің қасымда қазір көресің ғой, қандай болады. Жоқсаң саған сенгім келмейді, жараладың жүректі. Абап, жоқсаң саған сенгім келмейді, араладың өмірді. Соныма жағалып кетті анамды, онымен қатар сүйгенім мен баламды. Екеуі